Құрметті студенттер, сіздерге бірінші практиканың қысқаша лекциясын айтып өтейін. Бұл кішігірім лекцияда біз фронтенд жайлы айтамыз, және HTML-ге introduction ретінде соны өтеміз не екенін, және браузердің консолін көрсетемін, сосын Sublime текстпен жұмыс істеуді үйренеміз, сол жерде код жазуды үйренеміз, және ең керекті тегтерді үйренеміз. Сонымен фронтенд деген ол біздің, мысал айта кетейік, Instagram, Facebookқа желілеріне кірген кезде сіздер өздеріңіз туралы ақпаратты көресіздер. Әдемі жасалған суреттеріңіз, жазулар бар, сіздің аты жөніңіз, барлығы бүкіл ақпарат тұрады және әдемі жасалған. Оның бәрін фронтенд разработчик жасайды. Көрінетін жағы, ал көрінбейтін жағы бар. Ол не дегенде, ол біздің кірген кездегі ақпараттар басқа бір компьютерде сақталып тұр, ол басқа бір серверде немесе база данлықта сақталып тұр. Міне көріп тұрсыздар, база данлық мына жерде бар. Ол кез келген жерде болуы мүмкін. Америкада болуы мүмкін, Қазақстанда болуы мүмкін, әйтеуір бір база данлық бір серверде сақталып тұр. Соны бэкенд разработчиктер, олар бізге фронтендке ақпарат дайындап береді, біз оны алып, оны қолданушыға көрсетеміз, әдемілеп, оған керекті ақпаратты береміз. Және біз анимация жасаймыз, және бір кнопканы басқан кезде оған реакция жасаймыз. Яғни кнопканы басқан кезде басқа параққа өтеді, басқа бетке өтеді деген сияқты. Соның бәрін біз басқарып жасаймыз. Енді мына жақта сәл бэкенд пен фронтендтің айырмашылығын мынандай мемде жасалып айырмашылығын көруге болады. Аналогия сияқты. Фронтенд ол бәрі әдемі бетін ғана көрсетеді, ал бэкендте ар жағында не болып жатқанын біз білмейміз. Біліп те бізге фронтендшіктерге керек емес, бізге ақпарат керетін данный келсе болды, біз оны әдемілеп көрсетіп беру керекпіз. Және біздің жұмыс істейтін нақты программа ол браузер болады. Біз браузерге арнап жұмыс істейміз. Ол компьютердің болуы мүмкін, ол телефонның браузер болуы мүмкін. Так, давайте бір сайтты ашып көрейік, мысалы Forbes.kz. Бұл жерде ақпараттың бәрі базадан келіп жатыр, серверден. Біз соны көріп тұрмыз және әдемілеп жасап қойған. Енді бұл жерде бұның бәрі енді кодпен жасалған ғой, соны бізге сурет сияқты сайт ретінде көрсетіп тұр. Енді осыны кодын көру үшін браузерде бұл қалай жасалғанын көруге болады. Inspect деп, мына жақта ағылшынша болса inspect жасайсыздар, орысша посмотреть код деген болады. Inspect басамыз, сол кезде бізде осындай тағы бір терезе ашылады. Ол сіздерде оң жағынан болуы мүмкін, немесе төменне болуы мүмкін. Байқағандарыңыздай мен Chrome браузерді қолданамын. Chrome браузер ең танымал, ең көп қолданатын браузерлер, нөмір бірінші браузер, сондықтан осыда істеген абзалырақ. Мысалы, басқа браузерде істейтін болсаңыздар, мысалы Яндексте ма, или басқа браузер істесеңіздер, ол Chrome'да істемеуі мүмкін. Сондай бір кішкентай вероятность бар. Кішкене айырмашылықтар бар ғой әр браузердің. Сондықтан мен көбінесе тек Chrome'ды қолданамын. Кейде болады, бір тексеріп шығайын деп басқа браузерлерді ашып көремін, бірақ маған Chrome жеткілікті. Енді не ашылды бізге? Бізге мынандай бір кодтар ашылды, пока түсініксіз. Но қарайық, не жазылып тұрған? HTML дейді, head дейді, и body деген бар. Body job дейді. Мына жақта былайша айтқанда дом дерево дейді ғой. Бұл былайша айтқанда тегтердің дерево деген кезде бір-бірінің ішінде орналасқан. Мысалы HTML ашылған, оның ішінде head, body бар, сосын HTML жабылған. Head та ол өзі, оның ішінде де бірдеңелер бар. Мынандай бір тегтер бар, и ол еще жабылады.
мына жақта жабылған, одан кейін body ашылған. Body'де не бар? Body'нің ішінде тағы да SVG осындай неше түрлі біз пока білмейтін тегтер бар. Біз пока бұның бәрін бізге біліп керек емес, но основной ақырындап үйренеміз. Сосын қараңыздар, мына жерде бір мынандай кнопка бар. Select an element деп тұр. Яғни стрелка. Сіздерде осындай барлық браузерлерде сол жағында болады. Сол жақ крайний жағындағы кнопка. Бұл осымен бүйтіп барсаңыздар, бір бастыңыздар, көк болды, и сайтқа барсаңыздар, каждый әр элементті көрсетіп тұрады. Мына жақтан апарып тұрады. Мысалы, бардыңыздар да, мысалы, мынау қандай тег екенін көру үшін үстіне апарамыз да басамыз. Баспасақ та жаңа көрініп тұр, HTTPS деп. Мына жақта басқан кезде, мына жақтан коды шыға келді. HTTPS оның сыртында div деген тегтер бар екен. Оларды бізге пока керек емес. В целом осындай біздің мүмкіндік бар. Енді қараңыздар, мына главный новость сегодня дегенде өзгертіп көрейік. Мына ол өзгерту үшін былай екі рет бассаңыздар, мына басты жаңалықтар дейік. Өзгертуге болады. Бірақ ол деген сөз біз Forbes KZ барлығына бүкіл басқа сайттарға өзгертіп жатырмыз деген сөз емес, тек қана өзіміздің браузерде ол өзгереді. Сондықтан бұл өздеріңіз үшін ғана өзгертіп сөйтуге болады. Тіпті мына жақта өзіңіздің досыңызға розыгрыш жасасаңыз болады. Мына жаққа біреудің өзіңіздің досыңыздың фотосын қойып, мына жаққа оның атын жазып, бір жаңалық жасап, енді пранк жасау болады, бірақ енді қатты кетпеңіздер. Жалпы сондай мүмкіндік бар. Скрин жасап, досқа жіберу деген сияқты. Енді арғай кетейік. Арғай бізде не бар? Арғай, енді қараңыздар, біз жаңа HTML кодтарды көрсеттік, бұның бәрі HTML-да жазылған. HTML Hypertext Markup Language деп аталады. Бұл стандарт Markup Language for Documents designed to be displayed in a web browser. Веб браузерлерге арналған тіл ғой, былайша айтқанда, language деп тұр, бірақ бұл программирование тіліне саналмайды, тек қана сондай Hypertext Markup Language. Верстка жасайтын езік дейін ба сондай. Одан кейін бізде қосымша CSS бар, JavaScript бар. Олар не екен, примерно аналогия жасақ, ол HTML жаңағы қаңқасы дейік, CSS ол жаңағы әдемі көрінісі, сыртқы көрінісі, шашы, көзі деген сияқты әдемілігі. Ал енді JavaScript ол бәріне өмір береді, жаңағы қозғалады, анимация жасайды деген сияқты. CSS анимация жасауға, бірақ оның анимациясы кішігірім. Аррай өтейік. Енді біз мынандай тегтерді өтіп шығайық. Оларды өту үшін біз өзіміз код жазып көрейік. Мен сіздерге сілтеме жіберген болуым керек группаға. Сол жерде Sublime Text деген көшіріп аласыздар. Ол бағдарлама мынандай былай осылай ашылған кезде осылай ашылады. Мына нәрсе көрсе, мына жақта жаңағы өзінің керек настройкалары. И мына жақта редактор, сіз код жазатын жер. Одан кейін сол жағында folders деп тұр. Ол жерде сіздің текущий проектіңіз көрініп тұрады. Давайте қазір проект жасайық бір. Ол үшін бір өзімізге ыңғайлы жерге, мысалы, мен custom деген жерге апарам да, жаңа папка ашам. Project, мысалы, Project 3. Бұл жерге кез келген ат жазуға болады, өздеріңіз қалаған. Project 1 дейсіздер ме? Сосын файлдың ішінде open folder деген бар, немесе открыть папку деп тұрады. Папка ашу керексіздер, жаңағы папканы тауып алу керекпіз. Так, жаңа папканы тауып аламын. Бірақ мен ол жерде бос проект аштым. Ол жерде ешқандай әлі файлдар жоқ. Енді мен код жазу үшін файлы қосым керек. Ол үшін new file, немесе новый файл, ең біріншісі басам. Бұл жерде untitled деп шығып тұрады. Әлі бұл жай бір файл, бірақ әлі аты жоқ. Сол үшін мен Ctrl-S, немесе файл save деген басам. В общем, сохранить деген басам. Сол кезде былай окно шығады, терезе шығады. Бұл жерде index.html деп атасам болады, немесе main.html десем болады.
қатты айырмашылық, бірақ көбінесе индекс HTML жасай беріңіздер, ол өте кейін түсіндіремін. Бұл керек болады. HTML бұл расширение, MP4 деген сияқты. HTML жасадық, индекс басамыз сол кезде уже бізде өзгерді индекс HTML деп. Және project 3-ті бассақ, былай төмен түсірсек, индекс HTML деген файл бар екен бізге көрініп тұр. Енді жаңа папкаға барсам, папкаға барған кезде индекс HTML деген уже тұр. Индекс HTML және біз бастау үшін HTML деп жазамыз. Бірақ мен сіздерге кішкене оңай жолын көрсетейін. Оңай жолы HTML деп жазасыздар да, тапты басасыздар. Тапты бассаңыздар, тап деген капслоктың үстіндегі екі строкқа тұратын кнопка. Соны бассаңыздар, міне бірден сіздерге осындай дайын шаблон пайда болады. Сонда тайтлдың ішінен, мысалы, мынау біздің тайтл. Мысалы, this is the title. Тайтл деп жазып. Сосын біз мына байдың ішінде жұмыс істейміз. Байдың ішінде көріну үшін, мысалы, hello world деп жазайық. Жазайықта бұны сохранить. Тағы да Ctrl-X басамыз. Енді істесеңіздер болады. Open in browser десеңіздер болады. Бұл жерде браузер ашылады. Және hello world көрінеді. Бірақ мен Chrome'да ашқым келіп тұр. Сондықтан мынау тұрған жерде тауып алғанда, сосын open with открыть с помощью Google Chrome деп басам. Сол кезде менде Google Chrome'да ашылады. Енді дұрыстап қарайық, hello world деген бар. Бірақ қараңыздар, біздің басқа жазған сөздеріміз шығып тұрған жоқ. Бұл компьютердің, браузердің оқитын командалар былайша айтқанда. Ол тегтер, ол компьютерге басқа бір мағына береді, ол оны қолданады. Бірақ мына сөзді ол жай сөз ретінде көрсетіп тұр. Ал енді мына тайтл қайда кетті? Тайтл мына жоғары жағында this is the title деп шыға келді. Басқа браузерлерді, сайттарды қарасақ, мысалы Forbes, мысалы біз инструмент капиталиста деп мына жақта мына тайтл шығып тұр. Бұл мына сайттың қазіргі тұрған страницаның аты. Басқа неге кірсек, мысалы, басқа беттерге кірсек, бұл жерде осы беттің страницаның аты шығып тұрады. Міне сөйтіп тайтлды біз өзгерттік. Өте оңай. Тайтлды тек ішіне жаздық. Кез келген сөз жаза беруге болады. Hello world деп жаздық. Енді мына hello world'ты біз кішкене үлкен заголовок ретінде жазайық. Мысалы, мына жаққа барсақ, ол үлкен сөзі, текст үлкен. Мына жерде бізде текст кішкентай. Үлкейту үшін біз h1 деген тегтің ішіне жазамыз hello world'ты. h1 деген ішіне кіргіземіз. Сол кезде сохранить етеді. Word үлкейеді. Енді h деген не? Ол heading деп аталады. Heading немесе заголовок немесе тақырыбы. H2 деген бар, бұл уже кішірек. H. Енді қараңыздар, мен H2 деген тегті қалай істеп отырмын? H3 деп жаздым да, сосын тапты басқа салам, менде H3 сразу бірден пайда болады. H3. Мына жерге H4-ті жазам, тура жаңағыдай тапты басқа. Бірден пайда болады. H-тен нешеу бар? H-тен 6 бар. 5-ке келдік, енді H6. Енді сохранить етем, енді көрейік не шыққан бізде. Бізде бұлай тексттер кішірейіп отыр. Енді H6-тан да кіші бар. Ол P деп аталады. Ол P параграф. Етем, ол кішкене кішірек. Және қанан қарасаңыздар, мына бәрі жирный, а мынау обычный. Арай барайық, бізде сосын таңе қосылады, ссылка қосылады. Ссылка бізде А деп аталады. А, ссылка. Аға, допустим, жаңа Forbes KZ дегенді жазайын. Қарайық. Бірақ бұл жерде не болды? Жай ғана текст сияқты болды. Басам, ешқайда кетпейді, ешқандай ссылка болмайды. Сондықтан біз бұл жерге href деген нәрсе қосамыз. Href деген ол ссылканың қайда бару керек екені көрсетеміз сол арқылы. Так, давайте на Forbes KZ-тің басты бетіне апарайық. Мен көшіріп алдым ссылканы, мына жердегі Ctrl-S-пен, Ctrl-V-мен, в общем, Forbes KZ мына жақта пайда болды. Енді сохранить етем. Енді көрейік не шыққан. Бұл жерде обновить етем. Қараңыздар, мына жерде
астында сызық пайда болды. Бұл ссылка ретінде жаңағы көрініп тұр да, ссылка екен. Барсам мынау төменгі жақ сол жағында Forbes кезетін ссылкасы тұр қаралып. Басам, мен уже сол Forbesқа кетем. Міне біз ссылканы қойып үйрендік, бұл жаққа кез келген ссылка қоя алсаңыздар болады. Ары қарай кеттік. Ары қарай бізде давайте картинка қойып көрейік. Картинка қою үшін бізде image деген тег бар. img тапты басам, сол кезде менде source деген пайда болады. Қараңыздар, href пен source бұл бізде атрибут. Бұлар атрибуттар. Тегке көмекші атрибут. Тегтерінің бәрі, мынау href, source ол атрибут, мына жақта content деген бар екен, name деген бар екен, charset деген бар екен, бұлардың бәрі атрибуттар. Атрибутқа біз қандай да бір нәрсе енгізіп, сөз енгізіп, бұл оны өзгерте аламыз, тегті өзгерте аламыз. Енді давайте жай image source ешқандай жаза емес, не адына кетсек не болады екен, ештеңе шыққан жоқ бізде. Давайте біз түрі деген іздейік, сурет іздейік. Қараңыздар, мына жақта бір мына картинканы басайын, мысалы. Бассам, менде осы картинка шығады. Мына жақта copy image address деген басам. Немесе орысша скопировать URL картинки, немесе скопировать ссылку картинки деп тұрады. Басамыз, көшіріп алдық біз. Сосын мына жақтан істемеңіздер, кішкентайдан баспаңыздар. Бірінші осылай картинканы басып алыңыздар, сосын барып осы жерден көшіріңіздер. Әйтпесе мына жақта үлкен ссылкалар үлкен болып кетеді. Source'ның ішіне салам, екі кавычканың ішіне. Байқасаңыздар, image жабылмайды былай. Былай image деп жабылмайды. Ол өзін өзі жауап беретін тег. Оны былай жапса да болады, бұл қате болмайды. Былай жаппаса да болады. Үшін бұл жабылмайтын тег, немесе өзін өзі жабатын тег. Сосын сохранить етем. Кейде Sublime'да мынандай нәрсе шығады. Оны жауып тастаймыз. Так, обновить етем. Менде уже картинка бар. Қараңыздар, неге Sublime таңдадық? Sublime жұмыс істеген өте ыңғайлы. Қарасаңыздар, простой. Көп нәрсе көздеріңізде тұрмайды. Менде веб-шторм негізі қолданамын, бірақ веб-шторм кішкене күрделірек, ол уже жұмысқа кірген кезде уже күрделіп жұмыс кейін қолданамыз. Ал қазір Sublime'мен жеткілікті үйренсек. Ары қарай тегтер өтейік. Бізде тағы қандай тег бар? Бізде HR деген, бізде линия бар. Мысалы, мына екеуінің ортасына HR деген қоямын. Не болады екен? HR-ды қойсам, қандай линия пайда болады? Ссылка. Ой, ссылка деппін ғой. Линия, горизонтальный ссылка, горизонтальный линия. Одан кейін бізде тағы да келесі бір ол бізде BR деп аталады. BR. Бұл да өзін өзі жабатын. HR-да байқасаңыздар, өзін өзі жабатын тег. Енді BR не істейді? Давайте кішкене параграфты үлкейтейін. Кішкене мынандай ұзын сөз алайын. Ұзынырақ сөз алайын да. Допустим, ұзын сөз, бірақ мен мысалы мына жақтан қазынашылық дегеннен бастап төмен түсіргім келеді. Ол үшін сол түсіретін сөздің алдында BR деген жаңа тегті қойсам, сонда бізде ол төмен қарай түсіп кетеді. Жаңа бір жолда болған, енді екінші жолға түсіп кетті. Сөйтіп, бұл BR-ді кез келген жерде қоя беруге болады. Мысалы, мына жерде BR қойық. Сол кезде ол мына жақта 3 линия болып кетті. Бірақ менде басында бір линия болған, параграф бір-ақ линия болған. Енді BR-ді бірнеше жерге қоюға болады. Давайте H4 пен H5-ның арасына BR қойын. Так. Бірнеше BR қойсам болады. Мысалы, сохранить. Үшеу қойдым, сохранить етем. Бұл жерде үлкен 3 жол пайда болады. BR-ді қолдандық. Енді ары қарай Tower өте көмек, жақсы көмек болатындай бір не бар, тег бар, ол коммент. Мысалы дегенде мен Ctrl//ті басқан кезде осындай мынандай комментарий
пайда болады, тег пайда болады. Міне Ctrl слэшті бастым, Ctrl слэш деген не болып қалды көрсетемін. Менің басқан кнопкам ол мынау Ctrl, мына жақта мына Ctrl и мына слэшті басқан кезде менде комментарий пайда болады. Комментарий бірнеше жолға жазуға болады. Ол комментарий не үшін керек бізге? Бізге ол өзіміз бір нәрсені ұмытып қалмау үшін керек. Мысалы бір код жазып отырмыз да, бізге ол код не істейтінін жазып қоямыз. Мысалы мына жерде title деген сияқты жазып қоямыз. Немесе өзімізге кейінге бұны өзгерту керек, бұны өшіру керек деген сияқты бір өзімізге керек сөздер жазып қоямыз. Немесе басқа разработчиктерге ол керек болуы мүмкін. Ал енді біз барлық дерлік тегтерді өттік. Так. Енді қараңыздар, басқа мына жақта уже бізге Sublime Text дайындап берген тегтерді өтейік. Мынау doctype HTML деген ол осы документтің типі HTML екенін. Ал HTML уже басталып жатыр. HTML мына жерден басталады деген сөз. Басталады, мына жақта аяқталады. Одан head. Head ол қазақша аударғанда ол бас, body деген ол дене. Значит, мына баста керек ақпараттар тұрады. Headте мысалы мета UTF-8 ол біздің кодировка, мынау viewport дейді. Бұл біздің ұзындығы жаңа біздің браузердің. Жалпы бұның бәрі қосымша ақпараттар, бұл head'ның ішінде қосымша ақпараттар. Сосын title, бұл да ақпарат қой, қосымша жоғарыда тұратын. Сосын аяққа көптеген тағы басқа да ақпараттарды қосуға болады. Керек ресурстарды қосуға болады деген сияқты. Кейін өтеміз оны. Ал енді body'да основной бізге көрінетін нәрселерді жазамыз бұл жерге. Біздің сайтта көрінетін нәрселерді. Және тегтердің ішінде жазсақ, тег көрінбейді өзі. Және сөздер, картинкалар көрінетін болады, ссылкалар. Тағы бір комментарий бойынша айтып кететін нәрсе, егер комментарийға жаңағыдай нелерді жазсақ, код жазсақ, HTML код жазып сохранять етіп қарасақ, және қараған кезде біз inspect дегенді бассақ, біздің жаңағы кодтың копиясы тұр осы жерде. Және біздің комментарий осы жерде көрініп тұр. Комментарий бірақ мына жерде жоқ. Қараңыздар, комментарий H1-дің үстінде ғой бізде. Бірақ H1-дің үстінде ештеңе жоқ мына жерде. Ол тек элементті ашқан кезде кодта көрінеді. Одан кейін тағы бір қосымша нәрсе. Сіздер view page source'ты бассаңыздар, жоғары жағында көбісі шатасы осыны басып қояды кейде. Бұл посмотреть код страницы деп аталады орысшасы. Соны бассаңыздар, бұл жерде бөлек страница ашылады да, и бұл жерде біздің кодымыз тұрады. Бұл жай кодты көру үшін общий. Ал мынау бізге анализ жасау үшін қайсы жерде тұр дегенді көру үшін. Мынау жалпы біздің кодтың копиясы, мына жерде жазылған кодтың тура копиясы. Ешқандай айырмашылығы жоқ. Давайте енді Facebook'ты қарап көрейік, Forbes'ты қарап көрейік. Бұл жерде не тұр? Бұл жерде жаңа бізге түсініксіз тегтер уже түсінікті бола бастады. Енді қараңыздар, мысалы мына тег не екенін көрейік. Тегті бассақ, бұл H5 жаңа біздің тақырып. Одан давайте бір нені ашайық, тағы бір страницаны ашайық. Бұл жерде не бар екен? Осы жердегі тегтерді қарап шығайық. Мынау тег қандай тег екен? Бұл H1 heading, үлкен. Келесі тағы бір тег көрейік. Так. Бұл тег H2 уже кішірек. Подзаголовок деп айтады орысша немесе. Так, мыналар не екен? Мыналар уже P, уже параграф дегенде абзац. Абзац. Так, мына жақта да абзацтар бар, әртүрлі. Әрқайсысын бөліп қойған. Так, ссылка бар, міне қараңыздар. Одан кейін давайте міне комментарийлар тұр. Біз уже жалпы кейбір нәрселерді түсіне бастадық. Body'ның ішінде нәрсе, енді head'ның ішінде тағы не бар екен? Head'ның ішінде де мындай комментарийлар бар екен. Бірақ head'ті қарасаңыздар, көп үлкен емес, ол бет
мына жақтан уже бітіп қалады. Көрдіңіздер ме? Мына кішкене ғана, ал body ол өте үлкен. Мынаның бәрі жауып тұр ғой, бірақ бәрін ашып шықсақ өте үлкен болып қалады. Әрқайсысын ашып шықсақ мына жақта үлкен бола береді. Так, бүгінгі өткен тақырыбымыз түсінікті болды деп ойлаймын. Жалпы назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.